Сэмми маған қолымдағы балтаны Накоплайға пранк жаса деп жасап берген болатын. Оның барлығын осы видеода көрсеңіздер болады. Және, достар, Наконың аккаунтына, Наконың персонажына читпен кіріп кеткен болатын. Оның барлығын маған жасап берген, көмектескен, әрине, ол Сэмми. Достар, саған 3 секунд уақыт берем арнаға тіркелуіңе. 3, 2, 1. Че там, бауырым, тіркелдің ба? Демек, сен красавчиксің, досым. Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Сіздермен бірге Тимур Апуов. Иә, білемін, достар, бізде Роблокста, яғни Укради Брейнротта өте көп уақыт видео шықпай кетті. Дәл қазір менің қасымда Нако Плей. Че там, Нако? Қалайсыңдар, достар? Қалайсыңдар, қалайсыңдар? Наконы көріп тұрсыңдар ма? Ана камерада, міне, міне, мына бұрышта тұр, міне. Былай ма? Былай, иә, былай, былай, былай. Ұстап алыңдар Наконың түрі осындай. Кім білмейді? Так, беги, короче. Бәрі Нако, біледі да уже. Че там? Короче, мен үстіме қара, Досымжанның киім киіп алдым. Четко ма? Тема ғой. Досымжан, а, кстати, көрсетіп кеттім ғой, иә. Мен Досымжан. мен істеген киім ғой бұл. А, сен істеп алдың ба? А, ну, Мен істеген ғой бұл киімді, Тимур. Артын қарасай, Досымжан деп жазылып тұр ғой, Тимур. Ема, потолок, потолок, четко ғой, ә. Е, сен лучше бар ғой, Роблоксты сатып алсай, бұйырса, бір күні сол кезде сөйтіп сен байып кетсең. Ой, қой, жоқ, ондай керек емес маған. Сэммидің өзі жете ме? Роблокс ол тым ақша әкелмейді, онша емес қой. Оны сатып алып не істеймін? Ой, бұл жағдайың жетсе, ала берсейші дейді. Е, короче, Жоқ, Нако, жоқ, сен крупныйдан байсың алу ғой, керек қой. Иә, анау, короче, брейнроттармен таныстырып кетейін ба сені? Давай, давай, давай. А, кстати, мен біраз уақыт болды кірмегенім Укради Брейнротқа. Біраз өзгерістер болған шығар, иә? Сен ойнап жүрсің ғой жалпы, білесің ғой. Иә, бірталай өзгеріс болды, біраз емес, прям өте көп өзгеріс болды. Мынаны қара. Ол неше миллион? Токан дейтін брейнрот, білесің ба? 624 миллион ба? Иә. Ё-моё, потолок қой мынау, е. Иә, потолок қой. Енді менде тек потолок брейнроттар бар ғой. Короче, мынаны маған енді бұл брейнротты біз алған кезде Нонидің видеосында көрген шығарсың. Иә, көрдім. Нониға алдық бұл брейнротты. Бұл брейнротты Нониға алдық. А мынаны маған подписчик берді. Қой, е, мына Иә. Подписчиктер немене? Сен мында подписчиктер, ондай подписчиктер қаяқтан тапса болады, примерно айтып жіберсейші. Подписчиктер лучший ғой менің подписчиктерім. Мен подписчиктермен бірге видео түсіремін ғой, білесің ба? Ой, четко ғой. Иә. Әдемі Мына ғой. мына брейнротты маған Арабик дейтін подписчик берді. Мен видеомды білесің ба, соңғы видеомды подписчикпен А, Арабик, түсірген. Иә, иә, өткенде стрим болған кезде кірген бала ма сол ғой вроде. Иә, сол берді мынаны маған. Бұны, короче, сол Арабиктің досы бар, Широн дейтін, сол берді. Четко ма? Моё, базару, базару, подписчиктерің андай екен, андай слишком богатый екен, иә, көрініп тұр че то. Богатый ғой, бай ғой олар, Тимур. Слишком бай ма деп қалып, ойлап қалғансың ғой. Иә, бай ғой. Мына спагетти туалет дейді. Короче, мен алдыңғы видеода айтқан бір подписчикке берем деп. Аха. Енді келесі видеомда осы спагеттиді біреуге берем енді. Прикиньте, құрметті ағайындар, Наку Плей өзінің подписчиктеріне мына спагетти туалетін береді. Болма, иә? Иә, потолок қой. Осыны Мен маған берсей, потолок мен мен бере айтамын. салайын подписчиктерге дейін ба? Жо, өзім беремін, өзім беремін. И мына жақта қара, лаки блоктар. Мына үш секрет лаки блокты мен не істедім, білесің ба? Не істедің? Ивент болып жатқан кезде 2400 робоксқа сатып алдым мына үш секрет лаки блокты. Курсет дейтін проклятый мутациямен тұр ғой. Осы үшеуін мен сатып алдым. Саған базамды ашып қоя салайын, иә, жауап. Миллион. Мына проклятие деген типа қар сатып кеткен сондай ғой примерно, иә, қар сатып Иә. кеткен. А мынау маған ивентта шыққан лаки блок. Бұны сақтап қойдым. Бұлармен бір бөлек видео түсіремін ба деген ой бар. Короче, бұл секрет лаки блоктармен. Базар жоқ, базар жоқ. И сөйтіп мынау қара, Рейнито Слей бірдеңе дейтін брейнрот бар, короче. Бұл брейнрот заттан түседі. Фестив лаки блок шықты ғой, білесің ба? А, білмейсің ғой сен. Короче, жаңа жылдық лаки блок, сол жаңа жылдық лаки блоктан түседі. Түсу проценті прям қанша, 0,1% па, сондай. Негізі түсу шансы аз. Маған түсіп кетті осы. Түсірудің өзі бір андай еңбек қой негізі ше, достар. Патология, біраз нәрсе жинапсың ғой, ә. Четко, четко, четко. Иә. А мынау Мететейраны білетін шығарсың, танып тұрған шығарсың енді, өзің берген брейнрот. Мен көріп тұрмын ғой, білемін ғой, конфеттер кәдімгідей таратып жүретін ғой. И мынау Е, Лос Нако? 67. Че там? Мына жақта бірдеңе жетпей ма, біреу жоқ, неге жоқ? Жоқ, бәрі түгел, Тимур. Қарасай. Мынау Лос 67 дейтін, қара, Тимур, мынау Лос 67 дейтін. Бұны мен открытый серверден ұрлап кеттім. Открытый, кәдімгі ана подписчиктерден емес, кәдімгі мықты мықты адамдардан ұрлап кеттің ба, кәдімгі балдардың? Е, мықты мықты адамдар емес, кілең нубтар ғой, Тимур, солардан ұрлап кеттім. Сен ұрлаудың шебері болып кетіпсің ғой кәдімгідей, открытыйда ұрлайтын болсаң, базар жоқ, базар жоқ. Екінші этажға жүр, екінші этажға жүр. Давай, давай, кеттік, кеттік, кеттік. Мен өзім жинаған брейнроттарды көрсетейін да саған. Кәні. Мына Джоли Джоли Сахур дейтін брейнротты енді. Миллион 860 миллион ба? Иә. Ема, достар. Бұл брейнротты Ареке стрим істеген шығар вроде. Арекенің бүткіл стримда көріп отқан адамдары қалай алғанымызды біледі ғой. Мен Потолок. 24 Потолок. сағат, 24 сағат бойы осы укради брейнроттан шықпай эльф жинадым ғой. Осыны Арекенің стримында үстіне баф түсірдік осыны. Арекенің стримында ма еще? Потолок, мұны зор екен, е. Ареке, айтпайсың ба, шақырмайсың ба бір ауыз келіп көмектесетін ма? Мынау Чиклетейра Нойлтейра дейтін брейнрот. Бұл алдыңғы Санта Фьюздан шығарып алдым, Санта Фьюздан. Бұл онша емес, Тимур, бұл онша емес. Санта Фьюздағы ең онша онша емес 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 бұл брендтің бірі. Деген потолоктың потологы емес па мынау? 860 миллион, Жоқ, жоқ, 202 миллион. Бұған просто шанспен шығып кетті ғой бұл енді. Онша емес брейнрот бұл, Тимур. Проценті көп. Жарайды. И мынау Чиклетейра Бичиклетейра дейтін брейнрот, короче, осы жаңа бізде зат болды. Taco Tuesday ивент болды бір сағат 42 минут бұрын. Сол Taco Tuesday'да шықты. Бұны мен Майк Миллерді білесің ғой? Иә, білем, білем. Сол Майк Миллердің перерождениесіне, перерождениесі, в общем, перерождение істеуге осы брейнрот керек, Чиклетейра. А, Майк Миллерге данный момент осы керек дейсің ба? Базар, Иә, базар. перерождение істеуге сол үшін ақ қойдым. Базар. И мына жақта сол жаңа Taco Tuesday'дан алған лаки блоктар, бұлардың бәрін сол жаңа айтқан бір видеома дайындап қойған брейнроттар, короче. Аха, сосын кәне, кәне. Мынаның бәрі, короче, дайындап қойғам. Бір видео түсіремін скоро осы лаки блоктармен. Құрметті ағайындар, құрметті бауырлар, скоро Нако Плейдің арнасында өте керемет осындай видео шығады, көріңдер обязательно. Менің атымнан барсаңдар, сендерге мықты бір брейнрот беретін ба, егер мен подписчигім саған барса? Қазір тиктокта мына жақта админ лаки блоктар, негізі менің видеома дым қатысы жоқ ше. Мына үш админ лаки блокты ашамын, ішінен 67 түссе, сенің бір подписчигіңе осы 67-ні беремін ғой. Ема, достар, потолок мынау, потолок, достар. Ал көрейік, 67 түсе ме екен? Лаграндесін десейші. Лаграндерін негізі подписчиктер сенбейтін шығар қазір Лагранден, иә. Жо, Лагранде, Тимур, 67-тен көп береді ғой ақшаны. Қойшы. Иә, о, мифический, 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 нормально, Тимур. Мен аурам ғой, мен аурам өте мықты аура, короче, осындай брейнроттар түседі көбінесе. Ема. Так, короче, мына жақтан, Тимур, енді мына екі Карлоны сатып жіберемін мен. Сатып жібере сал, иә. И мына Лаграндені мен алып қаламын, бұны подписчиктерге беремін, жаңағы сен келген подписчиктеріне. Мына жақта лос админдар тұра берсін да, ашпай қоятын шығармын. По идее, бір видео түсіруге болады олармен. Пландап қойған бір планда өте керемет видео бар ғой, соны түсіру керек қой. Все, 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 так, так, так. Ей! Че там, не болды? Оп. Е, мына жақтағы брейнроттар қайда? Білмеймін, мен сенімен бірге тұрсың ғой. Тоқта, Тимур, сен ұрлап кет, Тимур, сен ұрлап кеткен шығарсың. Е, ұрлаған жоқпын, жындысың ба, не істемейсің брейнроттарды? Жоқ, ұрлама. Ой, мен Ей, мына жақта бесшпін жаңа ғой. брейнроттар тұрды ғой. Ей, Білмеймін. мына жерде Чиклетейра тұрды. Білмеймін, шын айтамын, білмеймін, вообще білмеймін. Мына Вообще жерде мен хабарым мен жоқ. Мен Миллерге беретін Чиклетейра тұрды мына жерде. Ема, енді Миллер ренжитін болды ғой, ей. Мына жерде менің өзім 24 сағат укради брейнроттан шықпай алған Джоли Джоли Гранде, Джоли Джоли Сахурым тұрды ғой, Тимур, қайда? Е, менен көрген жоқ, қуаты ма? Мен сенімен бірге тұрсың ғой, секіріп жаңағы бүйтіп, бүйтіп, мен сен қасыңда отырсың ғой. Бірақ ол да бар, ә. Ей! Так. Тимур! А че там? Тоқта, қолын көтер, Тимур, қолын көтер. Че там? Мына астындағы қара, мына жерде менде жаңа секретный лаки блок болды, радужный. Қайда сол? Ема, білмеймін, Нако, шын айтамын, шын айтамын, вообще білмеймін мен деген. Е, ол деген Жоқ, мына бір жерде тұрды, Тимур. Е, жоқ, мүмкін бұрын аяғы бар шығар, өз өзімен кетіп қалатын. Жоқ, мен видео түсіруге дайындап жатқан лаки блок тұрды, Тимур. Радужный секретный лаки блок, ол прям редкий брейнрот қой. Редкий лаки блок қой ол. Менің вообще қатысым жоқ, сенбесең, қара, менің базамды қара, менің базамда ештеңе жоқ, қара. Міне, мынау әшейін Мына 26 миллион тұратын, мына орнына бере сал, мынаны алып кет, Қимылдамай мынаны енді бере. Қара. А, ей, жоқ, а, менің базамда екен ғой, кстати. Е. Тоқта, жүр. Қара. Тимур, артымнан жүр, артымнан жүр. Кәні, кәні, кәні. Артымнан жүр. Миллердің видеосын білетін шығарсың сен. Иә. Миллердің туннелін сұрап алғансың, Миллердің құпия туннелін сұрап алғансың ғой сен. А, жоқ, жоқ, ондай жоқ. Ей, ей. Ондай. Жоқ. Білмеймін, мен айтып тұрмын ғой. Та, қай шетте, Тимур, кіретін жер? Кіретін білмеймін мен, Нако, шын айтамын. Жоқ, Ештеңе кіретін жер білмеймін. бар, Тимур. Жоқ, Тимур, сен құпия туннельмен ұрлап жатсың, Тимур. Вообще білмеймін, Нако. Жоқ, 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 білесің сен, Тимур, құпия туннельмен ұрлап жатсың менің брейнроттарымды. Е, Нако, сен кішкене ойланып қарасай кішкене. Мен сенің бағанадан бері қасында жүрмін, дұрыс па? Иә. Бағанадан бері жүрмін, астына түстім, төменге көтерілдім. Мен қалай алып кетуім мүмкін, өзің ойлашы, тупо ойлашы. Білмеймін ғой, бір тез жүгіретін бірдеңе алып алған шығарсың. Сен менің қасыма клоун ұстап кеткен шығарсың. Аяқ жақта магазинде Ой. анандай бар ғой. Қой, жоқ, ондай жоқ, шын. Қай жерде каталог? Мынандай Ой, клоун басына ұстап бара. кеткен шығарсың. Мынандай Ой, клоун ұстап ондай кеткен нәрсе шығарсың жоқ. менің қасыма. Ондай білмеймін ғой мен, Нако, мен сен істемесең, қайдан білесің? Мүмкін, сен өз өзің өзің істеп жатқан шығарсың, мен білмеймін ғой. Мен қалай істеймін? Мен саған өзім брейнроттарымды көрсетіп жүрмін ғой. Ё-моё, Нако, қасыма келші. А, келдім, келдім, ал, келдім. Келдің ба? Қара енді. Иә. Мынаны көріп тұрсың ба? Иә, бұл не? Екенін білесің, бұл не екенін білесің ба? Не зат екенін білесің ба? Жоқ, не зат бұл? Бұл, короче, маған Сэмидің берген подаркасы. Семейдің берген подаркасы. Мен бұнымен не істей алатынымды Да, кет, білесің ба? төбелесесің ба? Кет, төбелесесің ба? Ей, бұны қарасай, сөйлей бермей қасыма келші, көрсетейін. Иә, қарап тұрмын, қарап тұрмын. Бұны бүйтіп кіресің да, бір ұрасың. Че там? Ей! Че там? Е, Тимур! Че там? Е, мынау 0,1% түсе. Міне. Е, Нако. тоқта. Че там, Нако? Қайтар брейнроттарым, Тимур! Тимур, қайтар брейнроттарымды! Қыры, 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 Нако, Нако, болды, болды, болды. Нако, Тимур. Нако. Мынауыңды ұрлап кетемін, мынау мына брейнротыңды ұрлап кетемін онда сен. Ұрлап кететін ба? Ей, ей. Мына брейнротыңды ұрлап Оны, кетемін ананы мен. өшіремін қазір, жоғарыға барып бәрін өшіремін. Ей, ей, тоқта, тоқта! Тут базам жауып, базам жауып, сен базам жауып, базам, Кеттің, базам. болды, болды, кеттің. Ей, тоқта, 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 Тимур, Тимур! Че там, Нако? Нако, сен басың қатып жатыр ма? Ей! Қалай істеп жатсың деп. Жоқ, менің астындағы подписчикке беретін спагеттиімді да кетіріп тастапсың ғой сен. Иә, кетіріп тастадым, Нако. Е, Нако, дым Подписчикке уайымдама. не беремін мен енді? Нако, дым уайымдама, бағана кеткен брейнроттарың. Дым уайымдама емес, Тимур. Жаңағы Сен базаңда бір тұратын брейнрот қамады да ғой, Тимур. Нако, бағанағы Мына ашамен брейнроттарың бар ғой. спагетти түссе, беремін соны подписчикке. Аша. Ананы да кетірдің ба, Тимур? Э, Мынадан тартуге түсіп керек та, өзім сатам, Тимур, молодец. Е, Нако, дым уайымдама. Короче, Сэмидің бір несі бар. Бұны балтаны істеген кезде Сэмми бір сағаттан кейін либо 2 сағаттан кейін жаңағы кеткен брейнроттарыңды обратно қайтарып береді, орында Точно тұрады. қайта ма ол? Қайтады, қайтады. Точно қайта ма? Өйткені Сэмми маған Бірақ жазып жіберді. байқа, Тимур, бірақ байқа, Тимур, менің брейнроттарым қайтпай қалса, подписчиктерім бәріне айтам саған, бәріне Е, айтам. қайтқан Подписчиктерім жоқ, сен қайтқан жоқ хейтерің деп болып па? кетеді. Иә, қайтқан жоқ деп подписчиктерім бәріне айтамын, сен хейтерің болып кетеді. Ал егер саған қайтса бүкіл брейнроттар да, дұрыс па, қайтып келетін болса, демек, сенің Иә. подписчиктерің маған лайк басу керек. Давай, давай, басады, басады. Смело баса ала ма? Духы жете ма басуға? Басады, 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 басады. Тегін лайк қой, Тимур, духы жете ма деген несі ол? Бесплатно ғой, баса салады ғой. Ё-моё, Нако, че там? Ё, тіге. Е, бірақ Е, осындай зат бар, саған да берейін ба? тезірек Подарок қайт. Мынаны берейін ба саған? Тезірек қайту керек еді негізі. Жо, керек емес ол. Дәл қазір менің дауысымды Нако вообще дауысымды естімей отыр. Камерада көрсеңдер болады, мен как естімейді. Дәл қазір бір чит арқылы, короче, маған Сэмми подарок еткен чит арқылы Наконың персонажына кететін боламын және оның реакциясын бірге көреміз. Так что лайк бас обязательно. Че там, Нако? Че там, келдің ба? Че там, не істеп жатырсың? Е, мен персонажым не үшін неге жүрмейді? Білмеймін, қатып қалдым ба? Иә. Ей! Че там, не болды? Қара, Тимур, менің персонажымды қарашы, өзі өзіме өзі жүр. Е, қумаш. Қара, мен қолым дым істеп тұрған жоқпын, қара, қолым мына жақта тұр. Қалай болды? Білмеймін. Е, мынандай бар ма еді негізі Украинада бір минутта? Жоқ, а жаңа, кстати, менде клавиатураны бастым, бастым, персонажым жүрмеді ғой, сол енді жүріп жатқан сияқты па? Че там, Қара, Нако? Тимур, дым Ау. дым басылмайды менде, дым басылмайды менде. Неге? Өзімен өзі жүріп жүр, неге? Білмеймін. Ей! Ей, че там? Е! Не болды? Е, мынаны біреу, о, қайта көз дела түсті, Тимур. Е, мынау сенің Е, аккаунтыңа. мен қимылдап жатқан жоқпын, қара, қолым мына жақта тұр. Бірақ біреу менің аккаунтыммен қимылдап жатыр. Е, сенің, мен базар жоқ көргем да, Досымжанның аккаунтына читпен кірді дегенге көрдім. Былай да көрдім, бірақ сенің көзіңше бүйтіп ұрлау деген ол қалай ол? Білмеймін ғой соны, ема. Е, мынау менің лаки блоктарымды ашып жатыр ғой, е. Е, Семейдан Тауық түсіп- оңай ма? Сен А істей алмайтын шығар өйтіп, Тимур. Ол менің аккаунтым, ол менің жеке затым ғой. Ол Сэмми істей алмайды ғой ондай нәрсені. Айбай. Е, астында бір куэсадила түсіріп еді, мына жақтан не дым түсірмей, хотя бір нормальный зат түсіріп берсе, бір жақсы еді ше. Ема, анау не істеп жатыр? Сен базаңда тұр ма? Лаки блоктарымның бәрін ашып жатыр мынау, Тимур. Менің компьютеріме вирус кіріп кеткен ба, бірдеңе. Что-то Лос сондай сияқты, Джобситас дейді, ақша аз береді. Иә. Е, менің видеоға керек лаки блоктарым бәрін ашты ғой. Анау, Ол лос 5 миллион. Комбинация нормально, лос комбинация түсіріп берді. Е, мынау жақсы екен еш. Жаңа секрет лаки блоктарымды осыған ашқызып алуым керек екен, иә. Ә, солай айтамын ғой. Ё-моё, Нако. Е, Нако, қолын көрсетші. Тимур, сен емес па мынау? Қолын Сен емес көрсетші, па мынау? Былай көрсетші. Жоқ, қара, Ой, міне, жоқ, мен ештеңе емес. жоқ, міне, қолыма Міне, қара. Көрініп тұр ғой, көрініп тұр ғой да. Менде де жоқ, міне, ештеңе. Қара, мен дым істеп жатқан жоқпын. Міне. Қара, өзі Бірақ жүріп мен жүр. персонажым Мен қатып до қалған, конца қара. қолын көтеріп тұрамын. Нако, қара, мен қозғала алмаймын. Жүрмей ма сен, жүрмей ма сенің персонажың? Вообще жүрмейді, қара, қатып қалған. Неге екен бұл сонда? Неге деп Тимур, сен емес па? Білмеймін. Жоқ, просто сенен де кішкене күдіктеніп қалдым да, жаңа менің бүткіл брейнротымды кетіріп Е, тастағаныңа. базар жоқ, енді Сэмми маған берді, бүйтіп удалить ететін де ше, бірақ именно мынаны маған бере салады деп ойламаймын. Егер беретін болса, ары кетсе, кімге? Накоға, Досымжанға, е, Нако деп қой, ё-моё, Нонеға немесе Досымжанға береді. Нені? Жаңағы осындайды, типа сен персонажға кіріп кетіп жүретін. Жоқ, кіріп кететін бергенде, Тимур, ондай зат вообще ойында жоқ қой. Е, білмеймін мен, бірақ Сэммидің істеймін жасайды ғой. Мынаны Сэммиға көрсетсең, Сэмми өзі түсінбейді ғой, мынаны қалай істеп жатыр, қалай болып жатыр мынау деп. Ё-моё. Қара, мен базамда ештеңе жоқ, еш. Нако. Ау. Қолыңды көтеріп тұршы. Көтердім. Қарап тұр, ма, экранға, мен қолыма қара. Иә. Мен секіріп жатырмын, Сен қара. қолыңа қара, иә, секіріп жатыр оны. Мен Көріп секіріп тұрсың ғой сен де, жатырмын. Тимур. Мен секіріп жатырмын. Сен секіріп жатқанда, Тимур, мен сені көріп тұрған жоқпын, сенің персонажыңды. Мынау вообще айдала қызыл жолға кетіп қалды мына адам. Жоқ, міне, қара, сен бе, мынаны аламын мен, ұрам, қара, мен ғой істеп жатқан бәрін, міне. Қалай істеп жатсың? Ей, Сэмми маған көмектесіп отыр ғой, сен аккаунтыңа, е, персонажыңа кіріп кеттім ғой өйстіп мен деген Сэммидің арқасында. Е, ондай зат бар ма, не, Тимур? Ой, Сэммимен бар ғой, ә, бүйтіп нормально араласатын болсаң, бәрін істеп береді саған. Міне, бағана бүйтесің ғой, қара, көрдің ба, секіріп Иә. жатқан, көрдің ба? Иә. Сенің персонажыңа кіріп кеткен ол мен. Бағанадан бері сені брейнроттан удалить еткен, брейнроттарыңды ашқан, лаки блоктарыңды ашып, бүйтіп жоқ қылып жіберген, яғни ол мен. Түсіндің ба? Е, Тимур, брейнроттарын бәрін қайтар, лаки блоктарға дейін қайтарасың. Ема, достар, че там, Накоға өтті ау деймін че то, иә. Нако, ұнады ма саған? Жоқ, Тимур, мен осы ертең видео салайын деп жатырмын. Мен видеода спагеттиді ойнатуым керек подписчиктерге. Аха, содан? Сон қайтар тез. Қайтармаймын десем ше? Жоқ, қайтар, Тимур, мен подписчиктерге беруім керек оны. Мен подписчиктерге беретін брейнроттарым ғой ол, Тимур. Нако, жарайды, қайтарамын, өте оп оңай, бірақ менің бір ғана шартым бар. Қандай? Сен өзіңнің каналыңа видео шығарасың ғой. Иә. Шығарған кезде каналдың астына менің аккаунтымды белгілеп кетесің, Абу Плей деп. Жоқ, ол белгілеп кеткенде, Тимур, мен алдыңғы видеомда подписчиктерге ойнатам деген спагеттиді ешқандай подписчигіме Болмаса бермесем. ештеңе қайтпайды, қайтпайды онда. Жоқ, ол, Тимур, мен подписчиктеріме ол брейнротты бермесем, подписчиктермен ол қайттан көрмейді ғой. Жоқ, қайтпайды онда. Жоқ, қайтаруым керек, Тимур, спагеттиімді хотя бы. Шартты орында, смело қайтарып береді. Жоқ, ол шартты орындан, мен уже келесі видеода ол брейнротты подписчиктерге беруім керек қой, Тимур, иә. Брейнроттарым қайтса, істеймін ғой, иә. Еркекше ма? Е, мен персонажым вообще жүрмей қалды, қалай жүргіземін? Мен жүріп жатырмын ғой. О, хотя қолыма заттар ұстай алады екенмін. Жарайды, аккаунтымды қайтарып берейін онда саған, иә. Нако, че там, Нако, жүріп көрші. О, болды, жүріп тұр персонажым. Че там, мен енді жүріп жатырмын. Маған енді, Тимур, сен спагеттиім, барлық брейнроттарым қайтарып бер. Қайтарып беремін, бірақ бір сағат, 1,5 сағатта өзі қайтарады кәдімгі. Ол әр қайсысы өз орнына қайтып келеді. Өзі Мен қайтарады сенбей. дегенде, Тимур, сен қолыңа жаңа балтаңды ұсташы. Не? Қара, сен жаңа маған айттың, осымен ұрған брейнроттар өзі қайтады дедің бір сағаттан кейін, иә? Иә, осымен ұрғандардың бәрі қайтады. Бірақ Жаңағы удалить бірақ еткендердің- мына жердегі лаки блоктарын бәрін сен ашып тастадың менің. Ол лаки блоктармен мен видео түсірейін деп жатырмын. Олар да қайтады. Ол ашылған лаки блоктар қалай қайтады ол? Қайтады, қайтады, сенбей қайтамын, бәрін бүтіндеп қайтадан шығарып бер деймін. Точно ма? Точно, точно, уәде. Болды онда, күтемін онда бір сағат. Уәде орындалады. Ал сен төменге не істейсің? Мен видеом, сенің видеоның астына менің каналым тұру керек обязательно. Болды, мен Болды, главное сенің аккаунтыңды қайтарып бердім ғой. Мынау персонажың ойнап жүрсің ғой, или қайтадан алып қояйын ба? Қайтадан алма, Тимур, мен видео түсіруім керек, бірақ спагеттиімді подписчиктарыма беруім керек. Болды, бересің. Бір сағат күт, қайтады смело қайтады. Так, Нако. Ау. Жалпы сенің реакцияң қалай болды? Жалпы кішкене Реакциям ба? шешімің қалай Түсініксіз болды. Дегенде. Реакциям түсініксіз болды. Саған брейнроттарым көрсетіп, екінші этажға келсем, брейнроттарым жоқ болып кетті. Сөйтіп, сөйтіп тым баса алмай тұрсам, менің бір персонажым өзімен өзі жүріп жүрді да, лаки блоктарымды ашып тастап, видеоға дайындап қойған. Ештеңе етпейді, жарайды енді. Главное, оны өтті ма саған? Nubini Pizzanini. Иә, өтті ғой. Ана Нубини Пиццаниді спагеттидің орнына беремін подписчиктарыма. Е, мынаны кім алады дейтін подписчиктерің менсінбейтін шығар. Ой, жоқ, менсінбейді емес, Тимур. Мен подписчиктарыма берген затымды ала берді. Менің подписчиктерім жақсы ғой, менің подписчиктерім лучший, Тимур. Онда көреміз, ал көреміз. Егер осы спагетти шығады ғой ертең, спагетти деймін ғой, Нубини Пиццани ертең видеома шығатын болса, төменге сенің подписчиктерің біреу жатады по любому. «Нубини Пиццанинен мен алам» десе, сен сол подписчигіңе төменге комментарий ответ жатып кетесің да, «Жүр, мен саған брейнрот беремін» дейсің. Болды, болды, осы Нубиниді беріп жіберемін осы подписчикке. Иә, достар, осымен біздің Накоға деген пранкіміз өте сәтті аяқталды. Накоға ұнады деген ойдамын. Ұнаған жоқ, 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 дым да ұнаған жоқ. Ё-моё, «Нако көт, Нако көт» деп төменге жазып кетіңдер. Все, давайте, жігіттер, аманшылықта көріскенше. Жазбаңдар, Наконың жазбаңдар. Құрметті подписчиктері, төменге жазып кетіңдер «Нако көт» деп. Давайте, аманшылықта көріскенше.